Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Нөрбек Жәлел. Ел Наурыз мейрамын тойлағанда күн мен түн теңесет. Дәл осы уақыттан бастап күн ұзара бастайды. Даладан суық ығысып, жылы лебесет. Самарқанның көк тасы жібейді. Малдың аузы көкке, адамның аузы аққа жетіп, бір мамыражай күн туады. Ел атам заманнан бері тойлаған Наурыз мейрамын кеңес үкіметі бұдан 100 жылдай бұрын күштеп тоқтатты. Тек 1988 жылдан бастап жылымық туып, ел ағаларының ақылымен қайта тойлай бастадық. Ал 2010 жылы Біріккен Ұлттар Ұйымының бас ассамблеясы 21 Наурызды халықаралық Наурыз күні деп бекітті. Олардың мәліметі бойынша бұл мерекені 300 миллион адам тойлайды. Ал ЮНЕСКО 2009 жылы Наурыз мейрамын адамзаттың материалдық емес мәдени мұра тізімі деп таныған. Наурыз мейрамы құтты болсын ағайын, ақ мол болсын. Наурыз түркі жұртының көне мерекелерінің бірі. Ұлы даланың ұлық тойында салт-дәстүрлеріміз салтанат құрады. Бұл күн сонысымен де құнды дейді шығыс қазақстандық Фарида Тауданбекова. Ол бұл мереке жыл бойғы берекенің бастауы деп біледі. Бұл дән дегеніміз өніп өссін ұрпағымыз деген деген. Наурыз көже түркілер жаңа жылының басты нышаны. Оған қосылатын әр дәмнің маңызы ерекше. Бір-бірінен бөлінбейтін тұз бен су достықтың белгісі, ал ұн байлық. Ұлттық сусын жарқын өмірдің айнасы дейді Фарида Тауданбекова. Фарида Тауданбекова қазақтың салт-дәстүрін жастарға насихаттауды парыз санайды. Ол 15 жылдан бері достық үйіндегі ата-дәстүр мәдени бірлестігіне жетекшілік етіп келеді. Құрақ-құрау ісін де жетік меңгерген. Осы ретте қазақ ою өрнегінің мән маңызына да тоқталып өтті. Бақытты шақ деп, шаңырағым деп істеймін. Мынау енді өзімнің жайлау деп атағандарым. Қол өнердің түп тамыры өте тереңде, тіпті емдік қасиеті де бар екен. Әсіресе жүйкені емдеуде пайдасы орасан дейді ол. Мынау ой толқуын келтіреді. Мынаны тігіп отырып, өзіңмен өзің ойланып, салмақтап, сараптап ойға келесің. Өзіңді тәрбиелеуге жақсы. Өйткені бір жұмысты бастап, тастап кетпейсің. Мұнан біткенше қызығасың. Фарида Тауданбекова өз өнерімен тек шәкірттерін ғана емес, халықаралық қазылар алқасында таңғалдырып үлгеріпті. Ол жастарға әрдайым өнеге болып жүр. Кіші буынға ұлттық салт-дәстүрлерді насихаттаудан жалыққан емес. Ол өткен жылы халықаралық фестивальге қатысып, арнайы шебер сертификатын алды. 70-тен асса да Фарида Тауданбекова қазақтың құрақ тігу өнерінің негіздері сабағын әлемді шарлап жүріп оқытуға ниетті. Күн шығады таңертең, таудан асып ай. Нұрлан Жақпеков, Әнел Есенбердина, Жігер Бабақанов, Шығыс Қазақстан облысы, Хабар 24. Ұлыстың ұлы күнін қазақ қана тойлай ма? Елде Наурыз мейрамын бар сән салтанатымен қарсы алатын өзге ұлт өкілдері де бар. Солардың бірі салт-дәстүрге жетік Людмила Байқадамова. Әжей жүрген жерінде ақ тілегін жаудырып, бата беруден шаршамайды. Мақал мәтелдің де неше атасын біледі. Тіпті халқымыздың дана сөздерін жиыстырып, кітап қылып, бастырып шығармақ. Өңірдегі тілшіміз Әнуарбек Мырзатайұлын тыңдайық. Людмила әжейді көпшілік көненің көзін көрген ардақты жан деп білет. Қазақ жеріне ата-анасымен бірге бала күнінде Ресейдің қиыр шығысынан жеткен. Мұғалжар ауданындағы бірнеше ауылдарда тұрғандықтан қазақ тілі мен салт-дәстүрін жетік меңгеріп өседі. Бата жаттап жүруді әдетке айналдырған күйеуана бүгінге дейін бірнеше жинақ шығарған. Енді халқымызды ұмыт бола бастаған мақал-мәтелдерін кітап етіп көпшілікке ұсынбақ. Себебі онда ұлттың болмысы жатыр дейді. Өзіме 812 мақал-мәтел жазылған екен. Әлі де әр жерден естіп, бірдеңе де ойыма түсіп, әлі де жазам ба деген ойым бар. Сосын көшпенді халқымыз үш сөзбенен тәрбиелеген бала шағаларын. Жаңағы жаман болады, ұят болады, сосын тастама обал болады. Судыңда сұрауы бар деген сөзбенен тәрбиелеп келген деп ойлайым өзім. Людмила Султанқызы саналы ғұмырын мәдени саласына арнап, құрметті зейнет жасына жеткен. Талай рет театрда ертегі аңыздардың кейіпкерлерін де сомдапты. Ал Наурыз мейрамын ерекше күтуді көп жылдан бері дәстүрге айналдырған. Жеті тағам түрінен дайындалатын көжеден өзге дастарханды тамақпен толтырып қояды. Себебі мерекені маңызын бала күнінен жақсы біледі. Сондықтан болар ұлыстың ұлы күнін атап өту мүмкіндігі туғанда қатты қуанған.
Төкпей шашпай жас ұрпаққа немере шөберелерімізге бәрін жеткізіп, айтып, ертең олар да өздерінің бала шағаларына айтып кетеді. Әйтпесе бәрі ұмытылып бара тұрады ғой кеңес заманында. Қазақ киімімізді киілмей, қазір мінекі кимешек киіп, жаңақ шапан киіп, бата жасап, жаңағы әдем-әдемі сөздерімізді айтып, сөйтіп атқан болып атырмыз. Жастайынан қазақтың кеңпейілдігі мен қамқорлығын сезінген әже елде бейбіт өмір мен тұрақтылық болған жағдайда ғана даму болатынын айтады. Сондықтан да жыл басы саналған Наурыз мейрамында ізгі тілектер мен бата көбірек айтылуы керек дейді. Сүтті болсын құдығың, өрісті болсын жайлауың, ырысты болсын қыстауың, бақ қарасын, қыдырдарсын, өліге иман, тіріге берекет берсін. Әумин. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болатбек Молдағалиев, Ақтөбе, Хабар 24. Жаңа Қорғанда үлгілі көше тұрғындары өзара сынға түседі. Олар Наурызда тек өз көшелерін көріктетіп қана қоймай, жастарға тағылым болар игі істермен де даралана білуге тиіс. Ұлттық құндылықтарды өзегеткен бастаманың мән-маңызын тілшіміз айтсын. Нағашыбановтар отбасы көктем шыға көшедегі талдардың күтімін жасауды әдет еткен. Жазда сая болатын ағаштардың түбін ақтап, зиянкестерден қорғау қарекетін жасайды. Ал ұзақ жылдар бойы агроном болған Асан Ақсақал бұтақтарды кесіп, жасыл желектің жайқалып өсуіне барын салады. Есіктің алды таза болатын болса, осынан сол үйдің үйінің іші де таза деп есептейміз. Ал енді көшені таза болу бүкіл енді осы жердегі экологиялық жағдайға да көп әсер етеді. Қазір деген экологияны дұрыстамасақ денсаулығында нашар болатыны белгілі. Тазалық табалдырықтан басталады. Бұл көшенің жастары үлкендер айтқан осы қағиданы берік ұстанады. Расында үй маңында қылаудай қоқыс жоқ. Бұл соңғы 5-7 жыл көлемінде қалыптасқан үрдіс дейді үлгілі көше тұрғындары. Көктемде жылда осы ерте бастан осы талдардың бәрін әктеп қоямыз түптерін, ары өткен бір өткен жастарға үлгі болса дейміз, көрсе дейміз. Ертең біздің артымыздан жастар айтыр, апалар, аталар осы көшенің бәрін әдемілеп таза ұстайтын еді деп тазалап тұрамыз. Осындай үлгілі көшелер арасында басталған байқау аудан тұрғындарының ынтасын арттырғанын байқауға болады. Тіпті ақсақалдар Наурыз мерекесі қарсаңында жастарға ұлттық салт-дәстүрлер туралы кеңінен әңгімелеп, бата жаттауға шақырды. Алдарына қойған жоспарлары орындалсын, шаңырақтарында жақсылық болсын. Наурыз бізге береке әкелсін. Ал тұрғындардың бір тобы көршіге қолғабыс жасап, құрылысын асарлатып салып беріп жатыр екен. Байқаудың да басты мақсаты көршілер арасындағы бірлік пен татулыққа ұйытқы болу еді дейді ұйымдастырушылар. Мал қорасын сақтап, фундамент құрылысын мүлкей балдар істеп жатыр. Наурыз мереке құтты болсын дейміз. Бізде апта сайын өзі сенбілік болып тұрады. Біз ішіңге қарамаймыз, өз бетімізше таза ұстайық, тазалап тастайық, көмек беріп тұрайық мына төмен отбасыларға деп жаңағы отын суынан газдың келгеніне 1-2 жыл болды ғой. Соған дейін отынына шейін балдар әкеліп беріп тұрды. Көшенің ұйымшылдығы бұл, ауыз біршілігі. Басқа көшелерде осы көшеден үлгі алып, негізі жақсы дайындықтар жүріп жатыр. Қазіргі таңда 20-ға жақындап қалды. 11 комиссия мүшені тағайындадық. Барлығы тәуелсіз комиссия мүшелері, сол кісілер өздері анықтап, әр сенбі жексенбі аралап, содан ең соңында қорытынды шығаратын боламыз. Ерекше байқаудың жеңімпаздары үш аталым бойынша марапатталады. Оларға дайындалған жүлде де ерекше. Мәселен, ең тату көше аталымын жеңіп алған тұрғындарға көпшілік шаралар өткізу үшін қазан-ошақ, ыдыс-аяқ жиынтығы сыйға беріледі. Ал ең таза көшеге қоқыс жәшіктері берілмек. Ал ең көгал көшеге арнайы құдық қазып, су тарту жоспарланған. Байқау жеңімпаздары 2 айдан кейін анықталады. Нұрлан Жақпеков, Нұржан Мұзарапшин, Айтмұхамед Бәйділдаев, Хабар 24, Қызылорда облысы. Украина астанасы Киев пен Киев облысында коменданттық сағат жарияланды. Айрықша уақыт тәртібі 23 наурызға дейін күшінде болады. Сәрсенбі таңғы сағат 7-ге дейін дүкен, дәріхана, жанармай құю бекеттері мен кәсіпорындар жұмыс істемейді. Тұрғындар үйінен немесе паналайтын орындардан шықпауға тиіс. Қала ішінде арнайы рұқсат құжаты бар көліктер ғана жүре алады. Бейсауат жүргендер диверсиялық барлау тобы ретінде тұтқындалмақ. Айта кетейік, Киев қаласы мен облысында коменданттық сағат соңғы рет наурыздың 15 мен 17 аралығында жарияланған еді.
уже атаковать столицу. Жау Астанаға шабуылдауды жалғастырып жатыр. Бұған дейін 6 тұрғын үйге, 2 мектеп пен 2 балабақшаға соққы жасалды. Әуе шабуылдарынан кейінгі өрт салдарынан елорда мен облыста ауаның ластануы байқалады. Сондықтан терезелерді ашпаңыздар. Коменданттық сағатты тағы да күшейттік. Boeing акциялары 7,8%-ке құнын жоғалтты. Қазір бір акция 179 доллар. Бұған Америкалық компанияға тиесілі әуе кемесінің Қытайда апатқа ұшырауы себеп. Boeing 737 ұшағы кеше елдің оңтүстігіндегі таулы аймақта құлаған. Әуе кемесінде 9 экипаж мүшесі мен 123 жолаушы болған. Шығыс Қытай әуе желілері компаниясына тиесілі лайнер Куньминнен шығып Гуанчжоуға бағыт алған екен. Оқиға орнына 23 көлік пен 117 өрт сөндіру қызметкері жіберілген. Қазір іздеу құтқару операциясы жүріп жатыр. Тағы 538 құтқарушы аттанады деген хабар тараған. Құлаған әуе кемесінің ұшып жүргеніне 7 жылдай болған. Апат себебі әзірге белгісіз. Соны анықтау үшін 6 тергеу тобы құрылған. Қытай коронавирусқа қарсы нөлдік төзімділік саясатын ұстануды жалғастыра береді. Бұл туралы ұлттық денсаулық сақтау комиссиясы өкілдері елде індеттің өршуіне байланысты мәлімдеді. Ақпарға қарағанда, құрлықтық Қытайда өткен сенбі күні 4000-ға жуық адамнан вирус анықталған. Жалпы наурыздың 1 мен 18 аралығында Қытайдың 28 провинциясында 29 мыңнан аса тұрғын вирус жұқтырыпты. Дертке шалдыққандардың басым бөлігі Цзилинь аумағының тұрғындары. Ал Гонконгте керісінше вирустың таралуы бәсеңдеп жергілікті билік келесі айдан бастап бірқатар елге ұшуға тыйымды алып тастайтынын мәлімдеді. Ал шетелдік саяхатшылардың карантин мерзімі 14 күннен 7 күнге қысқартылады. Жаңа Зеландияның солтүстік жағалауында балықшылар қайығы апатқа ұшырап 4 адам ажал құшты. Тағы біреу із-түссіз жоғалып кеткен. Ресми ақпарат бойынша ұзындығы 17 метрге жететін қайықта 10 кісі болған, қалған 5-еуін құтқарушылар тікұшақпен көтеріп әкеткен. Іздеу құтқару операциясына 3 тікұшақ тартылды. Найзағай ойнап ауа райы қолайсыз болып ұшуға кедергі де келтірді. Алдын ала ақпарат бойынша қайық суға батқан. Апат себебі анықталу үстінде. Ел жаңалықтарымен жалғастырамыз. Шығыс Қазақстанда 68 мектепке жөндеу жүргізіледі. Бұл үшін өңірлік бюджеттен 1,5 миллиард теңгедей қаржы бөлінеді. Сонымен қатар 7 жаңа білім ошағы салынады. Осындағы Күршім ауданы Орынқай ауылының ұстаздары жалғыз мектептің жарамсыз екенін айтып, бірнеше жыл бойы шағымданып келген еді. Биліктегілердің айтуынша, 1 қыркүйекте ауыл балалары жаңа мектепте оқиды. Білім беру нысаны барлық талапқа сай болмақ. Орынқай ауылындағы, Күршім ауданындағы және Жолынсықау ауылындағы, одан кейін Бесқарағай ауданында Жыланды және Жарма ауданындағы Қапай Батыр ауылдарында мектеп жаңадан салынатын болады. Сондай-ақ 2025 жылға қарай біздің облысымызда 33 мектептің құрылысын салу жоспарланып отыр. Егер осы мектептердің барлығы салынып біткенде облыста оқу орнының тапшылығы толығымен жойылатын болады. Балқаш қаласында тегін такси бар, бірақ кез келгенде таси бермейді. Мүмкіндігі шектеулі азаматтарға ғана қызмет көрсетеді. Сауапты іс қала тұрғыны, бірінші топтағы мүгедек Мейірім Орынбаевтың бастамасы. Әзірге игі бастаманы 50 автоволонтер қолдаған. Мәулен Абжанов жергілікті кәсіпорынның бірінде дәнекерлеуші болып еңбек етеді. Ауысыммен жұмыс істейтіндіктен аптаның кей күндері қолы бос. Соны пайдаланып сауапты іске үлес қосуды жөн көрген. Қазір әр жұма сайын 2-3 адамды қала ішінде қалаған жеріне жеткізеді. Бұл жағдай ойлаймын әрбір адамның басында болуы мүмкін. Әрбір адамның тағдырында болуы мүмкін. Сондықтан осындай бір біздікі волонтерлік кішігірім көмек, сол кісілерді қолдап, сол кісілерге бір керек бір жағдай бір жерге апарып тастап бірдеме керек болса, сондай бір соғыстардың батасын алу деген ой. Санаулы күнде Мәулен секілді 50 азамат игі бастамаға үн қосқан. Келешекте олардың санын 500-ге жеткізсем дейді тегін таксиді ұйымдастырған Мейірім. Себебі сұраныс көп. Қазір Балқаш қаласында 4000-ға жуық мүмкіндігі шектеулі азамат тұрса, соның 200-і арбаға таңылған. Бізде бірінші группа, екінші группа, үшінші группа жаңа неходячие, незрячие бәрін обслуживать етеміз. Дәрі-дәрмек алуға,
eğer de jalgız turatın jana mümkündük şektüylü adam bolsa, даже за продуктами барып көмектесемиз. Мейрим келечекте белсенди автоволонтерларды ынталандырууду да ойластырып отур. Мейрамханада тегин тамактанууга немесе кийим-кешекти жеңилдикпен алууга, тегин жанар-жагармай алууга бонустук карталар бергиси келет. Ол үчүн жергиликтүү кәсипкерлер менен келиссөздөр жүргүзүп жатыр. Ардак Асылханов, Сайран Аканбаев, Аслан Демеспаев, Хабар 24, Караганды облусунан. Елордалык теннисчилер Наурыз мейрамын ерекше атап өтөт. Олар мереке күндөрү спорт залга жиналып, арнайы турнир уюмдаштырат. Быйыл да осы дәстүрдү бузбай әуесқойлар арасындагы аламанда бас косту. Оган жергиликтүү спортчулардан бөлек Алматы, Тараз, Караганды, Көкшетау жана Петропавл өкүлдөрү катышты. Бас аягы 150-ден аса спортчу 2 күн бою өз ара мыктын аныктат. Жарыстар жекелей, жуптук жана аралас багыттарда болду. Нәтижесинде Караганды қаласынан келген спортчулар алдына жан салмай, жалпы эсепте топ басына чыкты. Одан кейін солтүстік Қазақстаннан келген спортчулар, ал жергілікті теннисшілер үздік үштікті түйіндеп, турнирден түскен қаржы қайырымдылыққа жұмсалады. Әзірге айтарымыз осы, алдағы шығарылымдарда қайта жүздескенше.